Облыс әкімі Ақтөбе футбол клубының ойыншыларымен кездесті. Оларға сәттілік тілет. Ертең орталық стадионда Ақтөбе Ордабасыны қабылдайды. Бұл Қазақстан Премьер Лигасының 22-ші турының орталық ойына. Айтып өтейік, жерлестеріміз қазір кесте бойынша 41 ұпаймен 2-ші орында тұр. Ал Ордабасы 49 ұпаймен алда келеді. Сондай-ақ Асхат Шақаров Ақтөбе мен Сепси командасы кездесуінде жанкүйер болып көзіне жас алған оқушыға сыйлық тарту етті. Арнайы доп, футболка және мойын шарпы сыйлады. Дамир Мақсат енді жастар футбол мектебіне барады.